Облыстық мәслихат депутаттары жұмыс сапарымен Астанаға барды. Онда халық қалаулары елордалық әріптестерімен пікір алмасып, бірнеше әлеуметтік нысанды аралады. Бұдан бөлек Көкшетау қаласына барып, Ақмола облыстық мәслихаты арасында меморандумға қол қойды. Толығырақ келесі бейнесюжетте. Басқосуға жиналғандар ойларын ортаға салып атқарылған жұмыстарын баян етті. Павлодар өңірінің халық қалаулары әріптестеріне жыл аяғында қолға алынған мәслихат модернизациясын тетіктермен таныстырды. Құжат аясында атқарылған жұмыстарына тоқталды. Бұдан кейін қос тарап ынтымақтастық мәселесін ортаға салып, құжатқа қол қою рәсімін өткізді. Бүгін таңда міне Ақмола облысы өзінің маслихаттық жалпы құрылымын бізге көрсетіп, бізді өзіміздің мынау жаңаша көзқарасымызды көрсеттік. Осы жұмысты ары қарай нығайту үшін және де мынау Ақмола облысы маслихаты одан алған әсеріміз өте зор. Жаңа сондай элементтер, кейстер бар. Бізде де сол кейстер бар, сол бөлісіп, ертең ары қарай сол жұмысты жалғастырамыз деп ойлаймыз. Және де ол өзінің нәтижесін береді. Өйткені ең бірінші біздің ең басты мақсатымыз бұл халықтың игілігі үшін және әл-ауқатын жақсартуға негізделген болатын. Егер де осы екі облыс осы нәтижелі жұмыс істесе, халық өзін алғысын береді деп ойлаймын. Екі жақты келісімнің берері мол. Облыстық мәслихат депутаттары жаңа форматта жұмыс істеп келеді. Басты міндет сайлаушылармен жұмысты күшейту. Құжат аясында бірқатар бастамалар әзірленді. Сондықтан қос тараптың бір-бірінен үйренері көп. Меня лично удивили. Олардың нақты қойылған жұмысы алгоритмі таңғалдырды. Бастысы халықпен жұмысқа көп көңіл бөлінеді. Бұл дұрыс. Сондай-ақ олардың әкімдіктермен халықпен талқыланатын түрлі бағдарламалар бар. Бүгін өзім үшін көптеген жаңашылдықтарды алдық. Нәтижелі кездесу болды. Бізде көрсететін дүниелер бар. Бастысы тәжірибемен алмастық. Бұдан кейін халық қалаулары Ақмола облысының әкімі Марат Ахметжановтың қабылдауында болды. Кездесуде өңір басшысы келген меймандарға облыстың даму жоспарымен бөлісті. Президентіміздің бағдарламасына осы қойып атқан мемлекеттік концепция тұжырымдарына үлкен сенімді білдіреді. Және халық пен биліктің ортасындағы сенімді қалыптастырып, үлкен міне тығыз қарым-қатынасқа бір жақсы жол береді. Сондықтан бізде бүгінгі таңда осындай үлкен жобалар бар. Бізде жаңа кендала деген жоба бар. Ол мына ауыл шаруашылығын тағы да ұлғайтып көтеру керек. Осы мен де айтып отырмын, осы депутаттар арқылы соны халыққа дұрыс жеткізіп, қалай жасауымыз керек тиімділігін. Шілде айында Ақмола облыстық мәслихатының делегациясы Павлодар өңіріне келеді. Айта кетейік, биыл Қазақстан Республикасында мәслихаттарының құрылғанына 30 жыл толады. Осыған орай елімізде халықаралық деңгейдегі үлкен шара ұйымдастыру жоспарланып отыр. Әйгерім Тоқпанқызы, ертіс ақпарат, көкше ақпарат көмегімен.